сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгінгі сабақтың тақырыбы өткен сабақтың тақырыбымен байланысты. Өткен сабақта кесек жіктеу процесін өткен болатын болсақ, бүгінгі сабақтың тақырыбы майдалау үрдісінің мәні болып табылады. Бұл тақырып бойынша біздің негізгі қарастыратын мәселелеріміздің бірі майдалауды ұсақтау, ұнтақтау және осы процестердің жүретін негізгі қондырғылардың түрлерін қарастыру болып табылады. Майдалау дегеніміз негізінен табиғатта алынып жатқан кендерді белгілі бір ірілік диаметрге дейін сату болып табылады. Негізі бұл майдалау процесінің қажеттілігі көбінесе байыту фабрикаларында қолданылады. Себебі жер қойнауынан қазылып алынып жатқан кесектің диаметрі 1200 мм-ге дейін жетеді. Егер де кенді жер бетінен қазып алатын болсақ, онда олардың кесектерінің диаметрі 1200 мм-ге дейін болады. Ал жер қойнауынан тереңірек қазып алатын болсақ, жердің қойнауынан ол кезде оның диаметрі 500-600 мм-ден аспайды. Бірақ табиғатта кездесіп жатқан кендерді қазып алған күйінде негізгі процестерге жіберуге болмайды. Себебі олар қондырғылардың істен шығуына, олардың жұмыс істеу режимдеріне кері әсерін тигізеді. Осыған байланысты біз бүгін ұсақтау және ұнтақтау процестерін қарастырамыз. Бұл екі процестің бір-бірінен айырмашылығы жоқ. Олар бір-біріне шартты ұғымдар болып табылады. Біздер енді қарастыратын болсақ, бірінші ұнтақтау процесіне келетін болсақ, егер де кесектің диаметрі 5 мм-ден төмен болатын болса, онда ол ұнтақтау процесіне жатады. Ал егер де кесектің диаметрі майдаланған кезде 5 мм-ден жоғары болатын болса, онда ол сату процесіне жатады. Майдалау үрдісінің өзі осы екі процеске бөлінеді. Енді соның ішінде ұнтақтау процесіне көңіл бөлетін болсақ, ол өзінің өлшеміне қарай ірілікті орташа және майда болып үш бөлікке бөлінеді. Оларды үш бөлікке бөлудің себебі ең ірілікті деп отырғанымыз, егер де класс нақтылығы 0,074 мм болған кезде ондағы негізгі өнім 40-60% құрайтын болса, онда ол ірілікті ұнтақтау болып табылады. Ал егер де 60-85% құрайтын болса, онда ол орташа ұнтақтау болып табылады. Ал егер де 85%-дан жоғары болатын болса, ол майда ұнтақтау процесіне жатады. Осы ұнтақтау процесінің негізгі сатыларын қарастыратын болсақ, олар 1-2 сатылы және 3 сатылы болып 3 түрге бөлінеді. Бірінші сатылы бойынша ұнтақтау сызбасы ол слайдта көрсетілген, ондағы бірінші сурет болып табылады. Бұл кезде тек қана екі процесс жүреді. Біреуі негізгі процестің біреуі ұнтақтау процесі болатын болса, екіншісі жіктеу процесі. Ал жіктеу сатысынан кейінгі қалған кендегі құм бөлігі ұнтақтау процесінің басына қайтарылады. Ал жіктеуден кейінгі екінші ағызында ұнтақталған кен ол өнім ретінде байыту фабрикаларына жіберіледі. Ал екі сатылы деп отырған себебіміз, бұл кезде де негізгі екі процесс жүреді. Біріншісі ұнтақтау, екіншісі жіктеу болып табылады. Жіктеуден шыққан құм ұнтақтаудан кейінгі жіктеу процесіне қайтарылатын болса, ал ағызында ұнтақталған кен екінші ұнтақтау процесіне жіберіледі. Енді бұл екі сызбаның бір-бірінен айырмашылығы, жіктеу сатысынан кейін бөлінген құм ол бастапқы ұнтақтау үрдісіне қайтарылған болса, ал екінші сатылыда ол жіктеуден кейінгі бөлінген құм ол жіктеу процесіне қайтарылады. Екеуінің бір-біріне. Одан кейінгі айырмашылығы жіктеуден алынған ағызында ұнтақталған кеніміз екінші
ұнтақтау сатысына жіберіледі. Ал үшінші сатылы ұнтақтау сызбасында бұл жерде бір ұнтақтау процесі, екі жүктеу процесі және екі ұнтақтау процесі орын алады. Сөйтіп үш сатылы процесс жүреді. Ол мына слайдта көрсетілген. Ал алынған құмның барлығы бастапқы кендегі процестерге қайтарылады. Сондықтан бұл процестердің барлығын жабық секілді деп айтуымызға болады. Ал егер де құм бастапқы процеске қайтарылмайтын болса, ол ашық циклді процесс болып табылады. Жалпы ұнтақтау сатысы ол жаңа айтып өткенімде ашық және жабық болып бөлінеді. Ашық деп отырғанымыз, егер де процесте ешқандай алынған өнім болсын, қалып қалған қалдық болсын, оның барлығы процеске қайтарылмайтын болса, онда процесс ашық түрдегі деп айтылады. Ал егер де ұнтақтау сатысынан кейінгі қалдық өнімдер бастапқы процестерге қайтадан қайтарылып, немесе олардың негізгі жіктеу сатыларына қайтадан қосылып кететін болса, онда процесс жабық болып табылады. Жалпы осы ұнтақтау процесінде негізгі қондырғылар ретінде дермендер пайдаланады. Себебі ұсақтау процесінде ұсатқыштар пайдаланатын болса, ал бұл ұнтақтау процесінде дермендер пайдаланады. Сіздер мен біздерге белгілідей, негізінен біз көбінесе білеміз, мынау табиғи кендерді емес, өмірде кездесіп жатқан нәрсе ол кәдімгі бидайды егер де дерменге апарып салатын болсаңыздар, одан ұнтақ түріндегі ұнды аласыздар. Сол сияқты бұл ұнтақ біздің өзіміздің мамандығымызға қатысты табиғи шикізаттарды байыту фабрикаларына жіберу үшін, ұнтақтау процестерін жүргізу үшін дермендер пайдаланады. Жалпы дермендер механикалық және аэродинамикалық болып екіге бөлінеді. Механикалық деп отырғанымыз, ол көбінесе қолдың, яғни адам қолыменен әрекетімен жүргізілетін машиналарды айтамыз. Ал аэродинамикалық деп отырғанымыз, ол бір ағынды судың көмегімен немесе ауаның көмегімен жүрген кездегі қолданылатын дермендер болып табылады. Негізінен жаңа бұл дермендердің өздері бірнеше түрлерге бөлінеді. Негізінен төрт бөлікке, біріншісі барабанды, екіншісі жақты, үшіншісі гайкалы болып өз кезегінде бөлінеді. Соның ішінде барабанды дерменнің өзі айналмалы, вибрациялы және де ортадан тепкіш болып үш түрге бөлінеді. Барабанды дермендердегі айналмалы деп отырғанымыз, былайынша айтқанда, енді сіздер маман ретінде қарастыратын болатын болсақ, көбінесе кәдімгі цилиндр тәріздес болып келеді. Осы цилиндрдің айналуы нәтижесінде ішінде шарлардың болуына байланысты жүретін процестер, яғни қолданылатын қондырғыларды айтамыз. Ал вибрациялы деп отырған қондырғы деп отырғанымыз, ол кәдімгі дірілдің әсерінен жүретін майдалау қондырғылары. Ал ортадан тепкіш деп отырғанымыз, бұл дермендердің көбінесе белгілі бір күштің әсерінен ортада біліктің орналасуына байланысты өздігінен тебу күшінің әсерінен жүретін қондырғылар болып табылады. Енді жалпы барабанды дермендердің өздері шарлы, білікті, галкалы және өзін өзі ұнтақтайтын болып келеді. Білікті деп отырғанымыз, ол барабанның ішінде біз сіздерге қарапайым тілмен айтқанда кәдімгі мясорубка сияқты, мясорубканың ішінде орналасқан бұранда осының әсерінен жүретін
қондырғыларды барабанның ішіне орналастырылады. Сол біліктің нәтижесінде майдалау процесі жүреді. Ал шығарылды деп отырғанымыз, ол кәдімгі, сіздер көбінесе спорт саласында жүргенде барлықтарыңыз шарды лақтырып, сол көрген шарларыңыз, шарларыңыз ол цилиндрдің ішіне бірнеше, яғни 10-20 бөлшек түрінде салынады. Сол шарлардың қозғалуы нәтижесінде қабырғаға соқтығу арқылы кендер майдалана бастайды. А галкалы деп отырғанымыз, ол көбінесе қазіргі кезде өндірісте өз орнын алмаған, ол көбінесе энергия шығынының нәтижесінде бізде пайдаланылмайды. Ал өзін-өзін ұнтақтайтын қондырғылар, ол көбінесе айналу, яғни белгілі бір бағытта айналу нәтижесінде жүзеге асу арқылы кенді белгілі бір бөлшекке дейін майдалайды. Мынау қазіргі сіздерге көрсетіп отырғаным шахталы диірмен маркасы MSM-1300. Бұл көбінесе кендер жоғарғы жағынан беріледі. Жанында ротор орналасқан. Ол ротордың нәтижесінде ішіндегі қабырғалардың қозғалу нәтижесінде жұмыс жасайтын қондырғылардың бірі. Бұл енді қазіргі кезде мынау Қытай елінде көптеп қолданылады. Солардың өнімдері болып табылады бұл. Соған қарамастан, бұл қазір біздің елімізде осы кендерді ұнтақтау процестерінде көп қолданылады. Арлас диірмен бұл маркасы MPCK1 деп аталынады. Кен бұның да жоғарғы жағынан беріледі. Ротордың көмегімен ішіндегі барабанның айналуы нәтижесінде ұнтақтайды. Роторлы диірмен бұл көбінесе құрамында сирек металдары бар, одан қала берсе биорганика саласындағы негізгі кендік емес материалдарды майдалауда көптеп қолданылатын қондырғылардың бірі. Арлас диірменнің тағы бір түрі ол MCV3. Осы диірменнің көмегімен тоже біз биорганика саласындағы көп қолданылатын кеннің бірі фосфорит, сол фосфоритті майдалау үшін пайдалануымызға болады. Үш сатылы соққылы диірмен MS700. Бұл негізінен егер де кеннің құрамы өте ірі болып, оны майдалау қиынға соқтырса, одан қала берді, құрамында темірі бар минералдарды майдалау кезінде металлургия саласында көптеп қолданылады. Одан кейін мырыш қорғасын, мыс металдары бар кендердің құрамында көптеп қолданылатын диірменнің бірі. Жақты ұнтақтағыш. Бұл жақты ұнтақтағыштың негізгі схемасы сіздерге слайдта көрсетілген. Бұл жақты ұнтақтағыштың жұмыс істеу принципі негізінен жақтың бір шеті тікесінен тік орналасқан болатын болса, екінші жағысы қозғалмалы болып келеді. Осы қозғалу екінші жақтың қозғалу нәтижесінде екі жақтың ортасына келіп түскен кен соқтығу нәтижесінде өздігінен майдаланады. Бірақ бұл жақты ұнтақтағыштың бір артықшылығы, егер де кеннің құрамында бағалы металдар болатын болса, оларды ұнтақтамай өткізіп жібереді. Соның нәтижесінде бұл кендерді байыту фабрикасына жібермей-ақ, сол жерден құрамнан бағалы металдарды бөліп алуымызға болады. Енді сіздермен мен негізгі сақтау машиналарының бейне баянын көрейік. Және осыған назар аударуларыңызды сұраймын.